Ал бүгінгі күніміз жылқымен басталып жатыр. Қалай жігіттер жетіп алыңдар жайлап. Табиғат. Қай жаққа бара жатырмыз? Так, жылқының бағасы 1200 сом. Орташа есеппен 6-ға өйтесіңдер. 6000-7200 теңге. Андай уақытпен шектеу жоқ. Қазір су сарқырамасына барамыз. Сол жақта тамашалаймыз. Фотоға түсеміз, видеоға түсеміз. Олсын обратно жайлап осы жерге келеміз. Әне біздің жер. Біздің қоныстанған жерлер. Табиғаттағы көріністері. Керемет көрініс. Чу! Әне. Маңдай кезде не айтарыңды да білмей қаласың. Міне біздің жігіттер. Арландай, тарландай біздің жігіттер. Жылқылардың андай заты бар деймін. Өздерінің ұстанымы. Ақырын жөніп анық бас, еңбек етпес бекерге. Абай Құнанбай ұлы атамыз. Қай жыл дүниеге келген, қай жыл дүниеден озған? 1895 дүниеге келіп, 1904 дүниеге озды. Әне керемет. Әр қазақ баласы Абай атаның өмірбаянын білу керек деп ойлаймын. Жалқаулық жаратқанға ұнамайды. Қамсыз қазақ қатайтқан ұнамайды. Балақ сүйреп қарекет қылғандарды бақыт кетпесінен сағалайды. Анасының аты кім? Зере. Әжесінің аты? Зере, анасының аты Айгерім. Үлгісінде жер әжеміз Құнанбайды дәреттіреміз бүгін дейді. Әне. Біздің аялдама. Осы жерге тұрамыз ғой да? Аттар ұшақта қалады. 150 метрде жеп орасыз. 150 метр. Жылқыларды осында қоямыз. Жылқылар перекур, аялдама. Біз былай қарай, осы жолмен жүреміз ба? Адаспаймыз ғой да? Адаспайсыз. Былай қарай 150 метр. Сарқырама қарам. Сарқырама аты қандай? Водопадтың аты қандай? Водопад Жетогіз водопады да? Жетогіз сарқырамасына барамыз. Былай қарай. Жолын көрсетіп жүр. Жаяу 150 метр. Ал кімнің кім екенін осындайда көресің деп кеттік. Ал кеттік. Ал біз жаяу жүрісті бастадық. Жылқыларды аялдамаға қойып кеттік. Былай жол бар, былай. Ай жер қарағайларды көрдім. Кет жайлап. Кеттік жеге. Андай орманның ішінде мысалы да. Андай бір түрлі екен негізі бар ма? Андай кезде андай әншілер, жыршылар, ақындар өлең айтады да, сразу шабыт келеді шығар андай жерде да. Анау да таудан ағып жатқан бұлақ қала қарай кетіп жатыр. Міне сарқырама. Мынау енді видеода кішкене бүкіл әдемілігін жеткізе алмайды. Ар жаққа жалғасып. Осы сарқырамадан таудан еріп атқан мұз осылай су болып ағып ары қарай қала қарай кетіп жатыр. Манарбек. Биіктігі жобамен бір 30-40 метр бар деймін.
Qanday керемет да. Неге мысалы мынау көп ағып кетпейді да? Неге тоқтап қалмайды да? Бәрі Алланың құдіреті ғой. Кеттік ал дальше. Тағы қонақтар келатыр. Шетел азаматтары. Ағысқа қарай бергің келеді ғой. Көзің шаршамайды. Табиғат. Так, ар жаққа барып көрейік те, не бар екен. Айтарға сөйлеуге сөз таппай алатын жерлер екен мынау. Қандай керемет та. Параллелі бар екен, ряд-рядымен екі қойған сияқты. Көрсің ана ағашының аржағында. Иә. Как будто бір отырғызып қойған сияқты. Отырғызған да бар. Отырғызған ба? Солай ма? Солай ма? Отырғызған ба? Жазық дала болған болып тұр ғой да? Яқа жаңағы Юрий Гагарин келген да. Баяғыда ма? Тірі кезінде ма? Анан келгенден кейін ошол орундан отуруп дейчинде. Жакта кичинекей жер турбайбы? Иә. Ошол жерден Юрий Гагарин болгон да. Вертолетпен болған? Бер жагында Юрий Гагаринин үч үйү бар. Үйі бар ма? Этаж үйлер болот го. Осында ма? Осында ма? Қай жерде бар аламыз ба? Жақын жерде ма? Жақын жерде ма? Ертең барамыз ба? Жаяу бар бола ма? Пешком? Неше метрді? Үйде жаңыздар? Иә, біздің үй жақта. 10-15 минутта бар бола ма? Жақсы қасында бір үйді бәрін түсіндіріп өтті. Еуропада гид-поз дегенге осылай түсіндіріп жүрмін ғой. Солай ма? Яғни зданиялар, қалай, мысалы Эйфелева башының биіктігі неше, кім салған, қай жыл салған, қандай мақсатта салған. Қандай керемет те. Саяхаттау керек қой, саяхаттау керек. Адамның басы бала, ортасы адам. Қартайып шал болған соң кетті шамаң. Мақтап жүрген өмірің осы болса, 3-ақ ауыз өлеңмен болды тәмам. Жас кезінде саяхаттап қалыңдар. Жасы жобамен 25-40 аралығында саяхаттап, ел көріп, жер көріп қалмасаңдар, 40-қа келгенде денсаулықтарың жайлап әлсіреп бастайды. Осындай активный отдых дейді. Белсенді демалыс. Қандай қонақ үйде жатып алып, тамақ ішіп, бес-бесіне тамақ ішіп, гостиницадан шықпай. Ондай емес, осындай белсенді демалыс, жаяу жүретін. Күніне 20 мың шаг жүретін, 25 мың шаг жүретін жоқ дегенде. Енді жылқыға күнде мінбейміз осы. Мүмкіндік болса мініп қаламыз осы. Табиғат қарашы. Еуропаға шыға алмайтын, саяхатқа ақша таба алмайтындарға Қырғызстанға келуге кеңес беремін. Көп ақша кетпейді. Біздің бюджетіміз орташа есеппен Маңғыстаудан шығып, кері Маңғыстауға қайтып келгенше осы Қырғызстаннан. Шымкент бар, Қырғызстан, Алматы. Бір адамға жобамен 300 мың теңге бюджет. Қалай, жақсы ма? $600 есебінде ғой. Кешкі сағат 7. Көрінісі осындай.
Бүгін күнімен күн бұлттанды, ашылды, күн шықты, қайтадан бұлттанды. Қазір 1 сағаттардан ұжым бот. Ар жағында көп ұзамай күн батып кетеді. Әзірше осындамыз. Қараңдар, қандай керемет.